Бұл былтырғы Тоғжан ауылынан қайтарда Абай танысқан Ербол екен. Өзінің кенет өзгергенінен Абай қысылып қалды. Бірақ Ербол мұның өзгерісін байқамаған екен. Аң аулап жүрмісің? Итің қайда? Ит осында, жаңа осы шиде жүреді, деп Абай итін енді ғана есін алып артына қарады. Сары тазы бұл уақытта шиден шығып жортып келеді екен. Ербол тазының түсіне қарай сала күліп жіберді. Жарайды, аңшақ екенсің. Осындай тоқ итпен аңға шыға мекен? Қой, тоқ еместі. Бәле, мынау не? Бүйірін қараш. Жанымау, өзі не жеген? Жаңа ғана жепті. Деп, айнала қарап тұрып, төсіндегі қанды көрді де. Өзің итіңнің аң алғанын да білмепсің ғой. Мынау қоян жепті ғой, деді. Абай аздан соң тазыны сөз қылғанды қойып, Ерболды басқа әңгімеге әкетті. Қасынан жібермей көп жүріп, ұзақ сөйлесіп, ауылына шақырды.